Не жақсы, дүниеде дала жақсы. Көп жылқының ішінде ала жақсы. Ғұмырыңды әрі қарай жалғастырар. Артыңдағы тұяғың бала жақсы. Қыс болса, көлді жабар мұзда жақсы. Келтірер астың дәмін тұзда жақсы. Тіріңде өрісіңді кеңейтетін, гүліңдей мәпелеген қызда жақсы демей. Мектебінен Мәдина жолдың ұшы ұзақ сапар дейді ғой барған кісі. Әкең менен анаңды құрметтесең мекке болып табылады үйдің іші демей ма ағайын. Жақсының аспанында бұл болмайды, жаманның қадамында нық болмайды. Жалғанда жақсылармен сыйлассаңыз пейіштің есігінде құт болмайды демей ма ағайын. Баршаларыңызға жақсы болуды Алла нәсіп етсін. Бір жақсы сөзді жаттасаң, хат болары ақиқат. Ағайынды мақтасаң, жақ болары ақиқат. Жақсы тайды баптасаң, ат болары ақиқат. Үлкендерден баталсаң, бақ болары ақиқат деп. Берейін деген қолына, байлап қояр жолына. Бермеймін деген қолына, таптырмайды қолына деген ағай. Қадірменді ағайын, дүниеде теңдесі жоқ қазақ халқының көк түсті жалауы бар. Сол жалауды жарқыратып, желбіретіп, төрткүл дүниенің төріне апарып тігетін қазақтың батыр ұлдары менен батыр қыздары көп болсын ағайын. Жалғырықты жәнуар қамыс құлақ, саған мінзем әйтеуір намыс тұратты. Біздің білекті, жүректі, намысты азаматтарын емес бар ағай. Жігіттің жолбарысы арланы бар, ағиық арғымағы тарланы бар. Әкімі ақынымен батыры көп, қазақтың айшығандай арманы бар. Құлақтан кіріп бойдалар, әсем ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар әнді сүйсең, мен ше сүйдіп, дана Абай атамыз айтқандай керемет әнге кезек берсек. Ер жігіт жүрегін халқына береді, жанын Аллаға тапсырады, намысын ешкімге бермейді демеймін ағайын. Біздің намысты, білекті, жүректі азаматтарымыз. Қарабайыр қазанат қара жолда қалдырмас. Қара жолда қалдырып, қанатыңды талдырмас демей ме қадірменді ағайын мұны? Сараң адам ақша деп қайғырады, жомарт адам мізгілді қойдырады. Біреуден алған нәрсең емес сені, біреуге берген нәрсең байғылады деген ағайын мұны? Әкебіліп саудағы балалары, қан тамырмен жалғасқан аралары, ана тамыр бойымен бәріне де тіршіліктің жылуы таралады демей ме ағай. Таңқалам талғамы зор тарландарға, таңқалам заман озық заңғарларға, шауқарға, ұзаққарға құзғын болып, үш жүзге бөлінеді қарғалар да, бір-бірінің көзін бірақ шықылмайды, жағаласып қонса да жардан жарға. Қарға кеш, қарғалардың ынтымағын, қазаққа нәсіп қылса арман бар ма демей ме ағай? Әй, палуан айта, мұна Алла еліміздің ынтымағын берсін, ынтымағы бар жерге бақ пен дәулет өзі келеді демей ме ағай? Керек сол тұмпарды сайлайтынын, жүректі ерге бақты жігіт керек, сол аттың құлағында ойнайтығын демей ме ағай? Біздің ат құлағында ойнайтын білекті жүректі азаматтарымыз ағай. Астанаттың несі артып, жүрісіме күш артып, елден, елдің несі артып, елді мен іс артып демей ме? Әй, палуан бөліксің. Жүйріктен желі базар жарысқанда, батырды батыр жығар алысқанда, бет-төбет екі мықты белдескенде, айлакер алып соғар шалысқанда демей ме ағайын? Бабаларым батасын дұрыс берген, бұл тойға таныс берген біліс келген. Той жасаңдар ағайын, той жасаңдар, той жасаға қазаққа ырыс берген деп жатсақ мұны. Дүние бір қисық жол бұраңдаған, бақ
ağdaysa başka devlet kuralmagan. Künine mың бәлеге жолықсаң да, сонда да күдерісме, бір Алладан деп, балуан Алла деп әрекетіңді жаса. Әкеңнің алған жары жақсы болса, балалық шағың жақсы өтер. Өзіңнің алған жарың жақсы болса, жастық шағың жақсы өтер. Балаңның алған жары жақсы болса, кәрілік шағың жақсы өтер демей ме ағайын. Әрекетіңді жаса, балуан. Қырандай көк аспанда ұшсам деймін, жылқыдай кең далада шапсам деймін, елімде бүгежектің күнін кешпей, қасқырдың бөрісіндей болсам деймін, жат елге еліктемейді бәрі боп, өмірде қазақ болып қалсам деймін. Көктеп болған соң ба күн етегім, жылқыға жаным құмарын едекенін, сезеді ау жануарда бұл қазақтың өзіне тартып туған өрекенін демей ағай. Шеберді шеберде кетші, Алланы шеберде сейшай, қар жаудырып қыс қылған, жұмыртқаны қос қылған деп, майлы қожа атамыз айтқандай, Алла деп әрекетіңді жаса, палуан. Екі балаң біріксе дәуді өлтірір, ажал жетсе ауырғысыз сауды өлтірір, қаны безер бұзақы жаман келсе, тыныш жатқан жеріңе дау өлтірер деген мұра, тап тыныш өтіп жатқан мұны көкпарымызды бұзбайық, ешкім еткеннен көкпар беріп жатқан жоқ. Алла деген ар болмас, Алланың жолы тар болмас, Алла деген бәндәлер ақыретте қор болмас демеймін ағайын. Тоным күндіз болса да, жағаменен жең керек, әкем патша болса да, ағайынмен ел керек деген ағайын. Ақын кейде шаппаса көрсін өзін, шаппаса да үйіңді ат кісінесін, ақшаңа тұлпар алып баптай білсең, аттың сонда ғана рахатын түсінесін демейме ағайын. Өзендегі өлшеулі саяғыстар, қарияға қарасаң аяныш бар, намыстан ба жүр алмай қалса олар, кезіп келер сенің де таяғыстар деп жатпайма ағай. Ежелден қазақ халқы жылқы баққан, қазақта мал төресі жылқы жаққан, жарысы қорқпардарды көлік қылып, өмірінің арысын содан тапқан, қазаққа ең жақыны жылқы малы, жүрегі жылқы көрсе жылқынады. Ежелден атам қазақ қанат қылған, жүйрігі таңдан мініп жылқыдағы деп ардақтаған қадірмет қонақтар, өрістеріңіз жылқыға тосын, қазақтың әрбір отбасында шаңырағында қазығына тұлпар ат байлансын. Тұлпар ат күндіз өзінің тілеуін тілесе, түнде егесінің тілеуін тілейтіндігін ардақтаған. Жаса, шап айналайын палуандар міне, бірек елде міне. Неменеңе жетісті бала батыр, қариялар азайып бара жатыр, бірі мүлік келместің кемесіне, бірі күтіп, әлекей жағада тұрдып жатса. Дүниеге келер бір рет, дария көріне тұрмысын, құрыштан құйған құдірет, қарттарым аман сауымысын деп мына ақсақалдарымызды құрметтеп. Жылқыда да жылқы бар, қазанаты бір бөлік, жігітте де жігіт бар, азаматы бір бөлік деген қарап.